Қазақстанда мұғалімдер 48 жасында зейнеткер атануы мүмкін. Бұл туралы Қазақ үні басылымы жазады. Яғни білім және ғылым министрлігі педагог мәртебесі туралы заң жобасында 30 жылдық еңбек өтілі бар ұстаздарды зейнетке ерте шығаруды ұсынып отыр. Яғни жоғары оқу орындарында оқыған жылдар еңбек өтілі болып саналатындықтан мұғалімдер бұл әлеуметтік кепілдікке ие болу үшін 26 жыл үздіксіз мұғалім болып жұмыс істесе жеткілікті. Әйелдердің көбісі бала күтіміне байланысты демалысқа шыққан кезде еңбек өтіліне кірмей қалады деп уайымдайды. Бала күтімімен отырған жылдар мұғалімнің педагогикалық еңбек өтіліне қосылады. Ұстаздардың психоэмоционалды жүктемесі өте көп, олар көп шаршайды. Сондықтан тек қана мектеп ұстаздарына ғана емес, бүкіл білім беру ұйымдарында істейтін ұстаздарға бәріне бірдей 56 күн еңбек демалысы беріледі. Ал Ел газеті егеменде әркез өңір тынысы кеңінен қамтылатыны мәлім. Бұл жолы басылым Жамбыл облысында адамдардың тұрмыс сапасын арттыруды айрықша маңызға ие балық шаруашылығында шешімін таппаған мәселе көп екендігі туралы тақырыпты көтерген. Қазіргі таңда облыста 115 су айдыны болғанымен көпшілігі экономикалық әл-ауқатты арттыру бағытында жұмыс істемейді. Әулиеата өңірі балық шаруашылығымен аты шыққан жоқ деп жазады автор. Көлемді мақалада саланы дамытудың мүмкіндіктері жан-жақты сараланып, өзекті мәселенің шешімін табу жолдары ортаға салынады. Өткен жылы өңірде 206 тонна балық ауланса, биыл 214 тонна балық ауланған. Су айдындарының әрбір гектарына 200 шабақтан жіберілу керек. Жаңа жылдан бастап балық шаруашылығына мониторинг жүргізіледі. Нақты жоспар бойынша өндірілетін өнім көлемін алдағы уақытта ұлғайту міндеті тұр. Бұл мәселеге қаражат көздері де қарастырылған. Жамбыл өңірінде бұл мақсатқа жалпы көлемі 151 миллион теңге жұмсалады. Жоспарға сәйкес ағымдағы жылы су қоймаларына 5 миллион, 2020 жылы 5,2 миллион, 2021 жылы 5,5 миллион шабақ жіберілмек. Еліміздегі ең жас облыс Түркістан өңірін түлетудің жай-жапсары осы аттас басылымда жарық көрген мақалада жан-жақты баяндалады. Күн санап түлеген Түркістан атты мақалада бұл өңірді дамытуға шет мемлекеттер де қолдау көрсетіп, инвестиция салуға қызығушылық танытып отырғанын айтылады. Түркістан облысы инвестиция тарту бойынша республикада көш басында келеді. Мәселен, өткен жылы 482 миллиард теңге қаржы құйылды. Енді тағы 4,18 миллиард ақш долларын құрайтын 26 жобаны жүзеге асыру жоспарда бар. Қазір 12-сі іске асырылып жатыр. Өңірдің экономикалық дамуын анықтайтын өнеркәсіп саласында соңғы 10 айда 3,7 миллиард теңгені құрап, өнеркәсіп өнімінің нақты көлем индексі 100%-ға орындалды. Сейсенбінің таңында басылым беттерінен көріп түйгеніміз әзірге осылар болды. Өздеріңізбен бірер сағаттан соң тікелей эфирде қайтадан жүздесетін боламыз. Газет оқып, теледидар қарап жүріңіздер. Жанар. Талғат, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.